таулы қарабаққа 35 жылдан бері алғаш рет әзірбайжан арқылы гуманитарлық көмек жетті бұл жәрдемді қызыл крест ұйымының ресейлік бөлімшесі сапарған. Азербайжан қарабақтың басым бөлігі оның айналасындағы аудандарды 2020 жылғы соғыста қайтарған ал өткен жылы баку қару өткізбеу үшін қарабақтағы блокадаға қарабақты блокада қалды. содан бері жүз мыңдай армян азық түлік дәрі дәрмек пен отынға зәру болып отыр кей сарапшылардың ойынша әзірбайжан Қарабақ пен армения арасындағы жалғыз жолды жауып оған өз жері арқылы ғана жүк жөнелтіп анклавты қарамағына толық алуды көздеп отыр